Бос жұмыс орындарына кадр дайындау, кәсіпкерлік негіздеріне оқыту жалғасуда. Облыстық мәслихаттың тұрақты комиссиясында еңбек бағдарламасының орындалуы талқыланды. Қоғамдық кеңес мүшелері қысқа мерзімді курстардың тиімділігін сұрады. Енді жұмыс берушінің сұранысымен оқытылған адам қызметке алынбаса, бюджет шығыны кері қайтарылуы мүмкін. Еңбек бағдарламасы аясында 2 жылда 35 мың ақтөбелік кәсіп ашты. Жаңа мамандық игерді, жұмысқа орналасып, білімін жетілдірді. Мемлекеттік қолдау бар, бірақ кейбір адамның ынтасы төмен. Бүгінгі күні қанша бағдарлама жүзеге асырылғанмен де көптеген облыс тұрғындары өзінің көңілінде жүрген немесе бүгінгі күні өзінің кәсіптік біліміне сәйкес жұмыс орындарын таба алмай отырғандығымыз айтуымыз керек. Мысалы Ақтөбе облысы, біздің облысымыз бойынша 31 мамандық бойынша бүгінгі күні 8 колледжде және 12 оқу орталықтарында бұл жұмыстар жүзеге асырылып жатыр. Биыл осы кемшілікті біле тұра министрлік тарапынан ең алғашқы жұмыс орны, сонымен қатар жаңағы жобалар жүзеге асырылды. Бұл өзінің бір пайдасын келтіретініне біз сеніміміз мол. Ал биыл ұрпақтар сабақтастығы және ең алғашқы жұмыс орны жобасы жаңа бағыттарды қамтиды. Зейнет жасына жақындаған маман жастарға бар көрген білгенін үйретеді. 6 ай бойы өзінің орнын басатын қызметкерді тәрбиелейді. Бұл ұрпақтар сабақтастығы жобасының артықшылығы. Қазір халық арасында түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Атамекен кәсіпкерлер палатасы өкілдерінің айтуынша, шағын және орта бизнесте еңбек бағдарламасының берері мол. Оған айғақ міне барлық аудандарда осы былтырғы жылдың қорытындысы бойынша есеп болып отты. Сонда халық тұрғындар осы бағдарламаға қатысуға тілек білдірушілердің биыл саны көп және қатысқан кәсіпкерлердің жұмыстарының біз нәтижесін көріп отырмыз. Былтыр біздің облысымыз бойынша 4585 адам қатысып осы бағдарлама бойынша жеңілдетілген несиеге және грантқа қол жетуіне мүмкіндік туындады. Соңғы 2 жылда 800-ге жуық адам мобильді оқу орталықтарында білімін жетілдірді. Былтыр 1500-ден астам ақтөбелік 11 колледжде қысқа мерзімді курсты тәмамдады. Қараңызшы, мұнай және газ өңдеу аппараттары 4 адамды дайындады. Сонда қысқа мерзімді курсқа сіз тек қана бір жылдың ішінде 4 адамды ғана қабылдап дайындап отырсыздар ма? Бізде мысалы мұнай газ саласында сонда басқа адамдарды дайындап. Жолдама беру, қаржыландыру, ол жұмыспен қамту, үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар управлениесінің құзыреттілігінде. Яғни біздерге қысқа мерзімге осындай заявкалар түседі, біз сол заявка бойынша мамандарды дайындаймыз. Енді кәсіпорындар мен түрлі мекеме қажетті мамандар үшін облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасына сұраныс жібереді. Басқарма жұмыссыздарға жолдама беріп, қысқа мерзімді курстан өткізеді. Ертеңгі күні жұмыс беруші өзінің сұранысы бойынша дайындаған маманды жұмысқа алмайтын болған жағдайда осы сол маманды оқытуға кеткен қысқа мерзімді курста оқытуға берілген бюджеттің қаражаты жұмыс берушінің талабынан кейін қарай бюджетке қайтарылуы керек. Комиссия отырысында мәслихат депутаттары мен қоғамдық кеңес мүшелері өз ескертулерін айтып, ұсыныстарын енгізді. Венера Серғазы, Азамат Сауқанов, Ақтөбе телеарнасы.